балалары әкесін емес, әйелі күйеуін қарттар үйіне өткізіп жіберді. Оқиға былай болады. Бір күні көлікпен Момышұлының бойымен жоғары қарай көтеріліп келе жатырмын. Абай көшесіне жеткен кезде қиылыста тұрсам, арғы бетте бір кісі такси тоқтатып тұр екен, көлік тоқтатып тұр. Жанынан өтіп бара жаттым да, қарасам қарт кісі екен. Тоқтадым да артқа қарай жүрдім. Қарасам үстіне бір қара күртка киген, бүкірейген, басында бір осындай бір қалпағы бар, әбіржіп тұр екен. Тоқтадым да есікті аштым да, ата қайда барасыз? Отырыңыз деп едім. Сынок, у меня только 500 тенге. Довези, пожалуйста, только 500 деп жыларман болып тұр екен. Ата отырыңыз, ой, ақшаңыз керек жоқ. Отырыңыз деп атаны отырғызып алдым. Сен кішкене орысша сөйлейді екен ол кісі. Сонымен, прости, я если мог бы, дал бы, у меня нету, больше нету дейді. Ой, ата ақшаңыз керек жоқ, қайда барасыз, айтыңыз, болды. Айтқан жеріңізге апарып тастаймын деп сөйтіп едім. Мне, пожалуйста, в мечеть надо деді. Тура сол күні жұма намаз, өзім жұма намаздан шыққам, ата-ананың қадірі деген уағыз естіп алғам, анаған жүрегім елжіреп, болды ата деп барып, Розба Киеваның бойындағы мешіт екен, сол Байкен мешіт, соны алдына келіп тоқтадым. Сөйттім да, ішке кіресіз ба деп, да, надо Құран прочитать, хочу сыну Құран прочитать деп. Сөйттім, жүріңіз ата деп алып түстім. Каждую пятницу я хожу в мечеть, читает Құран деп сөйтіп. Болды деп ішке кірдік та қарасақ, мешітте жұма біткен, адам жоқ. Іздеп жүріп әйтеуір имам тауып, сол жерде Құран оқытып, Құран бағыштап, соны шықтық. Шыққаннан кейін қайда барайын ата деп едім. Сынок, я в могиле уже давно не был. Можешь меня в могилку отвезти? Жүріңіз ата дедім да, қай жерде бейіт басына барайық деді. Балам басына Құран бағыштамағалы біраз болды деп. Жүріңіз деп отырғызбадым. Қай жерде дедім, Кеңсай деді. Кеңсайға бардық. Енді барғанша үн жоқ. Ата енді қалаға қарап келе жатыр. Город изменился уже деп, давно не был деп. Қалада біраз болған екен, болмағанда. Сонымен мен де енді қатты әңгімеге кірісе алмадым, өйткені жаңа балама Құран оқимын дегеннен кейін. Сон Кеңсайға келдік, түстік, қай жерде деп едім. Шамамен примерно вот здесь было, там жерлерде деді. Сіз тұра беріңіз, мен тауып алайын дедім да. Барып іздеп, барып атын сұрап алдым, баласының аты кім еді деп. Сон құлпытастарды оқып жүріп баласын тауып алдым. Келдім, ата таптым дедім, жүріңіз деп алып, ақырын сайға қарай түсірдім да. Мынау ма деп көрсетіп ем, ата қарады да. Сол тұрған жерінде өкіріп жылады ғой. Прости, сынок, прости, я не виноват деп аны жерде өкіріп етіп ентелеп келіп ана құлпытасты құшақтап, баласының құлпытасын құшақтап тұр, басын тақап тұрып алып, өкіріп жылап жатыр. Прости, сынок, я не виноват, ты же знаешь, я не виноват деп тұр. Мен кінәлі емеспін ғой, балам, сен білесің ғой, айтшы оларға, мен кінәлі емеспін. Сен Құдай және мен үшеуміз ғана білеміз бұл шындықты, сен айтшы оларға, мен кінәлі емеспін. Кешірші деп тізерлеп тұрып алып, құлпытасты құшақтап, өкіріп жылап жатыр ғой. Ана көрініс бар ғой, жүрегімді қайрады екен бар ғой, әке баласының құлпытасын құшақтап, басын тақап жылап тұрған кезде бар ғой. Жүрегім елжіреп, мен де бата алмай тұрмын баруға. Бір кез қатты жылап тұрғаннан кейін қасына бардым, иығынан қағып, ата болды, ата сабыр қылыңыз, ауырып қаласыз ата деп кішкене басып, келіңіз онда Құран оқиық деп сол жерде отырып Құран бағыштадық. Ана кісі еңкілдеп отыр. Басын шайқап, я же не виноват, мен кінәлі емеспін балам, я же не виноват деп, ата жүріңіз деп, жүріңіз болды, ауырып қаласыз деп көтеріп апарып көлікке отырғыздым да, қайда барасыз ата деп, жүріңіз деп алып кетіп бара жатырмын. Бәрі дұрыс па ата деп едім. Адам сол жерде айтты ғой, мен медициналық академиямыз сол жерде сабақ береді екен. Кезінде берген, үлкен профессор болған кісі екен. Сон пенсияға шықтым дейді сол жерден. Бірақ сонда да ары қарай жұмыс істей берейін деп дейді. Сол жерде жұмыс істеп жүрмін. Жалғыз ұлым еді дейді. Қартайғанда көрген жалғыз ұлым еді дейді. Өбектеп өсірдім дейді. Алақаныма салды, не ішем, не жейм демеді дейді. Бәрін сол балам үшін, бәрін беруге дайын болдым дейді.
ешбір қиналдырған жоқпын дейді. Сол медицинаға оқуға түсірдім, оқыттым, бүкіл сессиясының бәрін өзім жабатын дейді. Емтиханның бәрінен қиналдырмай өзім өткізем дейді. Сол жерді бітірді, магистратурасын оқыды сол жерде. Енді өзі ұзақ оқитын оқу екен, соның бәрін оқып, бүкіл сессиясын өзім жауып келе жатырмын дейді. Бірде-бір қиналдырған жоқпын дейді. Все делал дейді, все сам решал за него дейді. Сол үшін бәрін шешетін дейді. Алдын ала емтиханын бәрін шешіп қоямын. Бірақ енді пенсияға шыққаннан кейін мұғалімдерге сессиясын жауып берші деп айта беруде ұят екен дейді. Соның кішкене сыйлықтарын беремін дейді. Әйтеуір пенсиям түссе ол құралақан қалдырмаймын ғой дейді бәрін. Содан бірақ енді әбден сол қартайған шағымда балама кішкене бір тәрбие берейінші деп, балама өзің бір нәрсе шешші деп айтайын деп, екеуміз 9-шы этажда тұр едік дейді. Сессияның кезі, енді папа реши проблему деп постоянно мне говорит. Тұрдым да бір күні дейді, сол екеуміз сөйлесіп тұр едік дейді, сол сессияның проблемасымен. Ты решил проблему, папа, деді. Сынок, ты сам реши свою проблему, деді. Сөйтіп айттық та, кішкене сөйтіп балам ашуға булықты. Все, папа, не переживай, я свою проблему сам решу, деді да. Көзімше 9-шы этаждың терезесінен секіріп кетті ғой дейді. Аяқ қолым қимылдай алмай, тілім байланып қалды дейді. Ай деп, балам деп. Соны өкіріп жылайды ғой. Анау жүрекке қатты еденше. Я сам собирал своего сына дейді, кусочками. 9-шы этаждан құлаған кезде дейді енді. Құдай өз бетін арғылсын. Өз қолмен баламның мәйітін жинадым дейді. Я өз қолмен жерледім дейді. Я же не виноват дейді. Бірақ әйелім мені убийца деді дейді. Әйелім, ты убийца, ты убил своего сына деп тұрып, маған сен қолыңмен өлтірдің, ақшаңды аядың, сен бүйттің деп меня обвиняет дейді. Мен үйден қуып шықты дейді. Үйден қуып шықты, мен қайда барам дейді. Өзім не бауырларым жоқ, атадан жалғызбын дейді. Барар жерім жоқ, қарындасым бар Ақтөбеде дейді. Я купил қарындасыма билет дейді, поехал туда. 2 күннен кейін қарындасым маған қайтарға билет алып қойып қолыма беріп тұр дейді. Езжай деп айтты дейді. Мен қайда барам, қарындасым, сенен басқа ешкім жоқ қой деп. Мен өз бала шағам бар, мен сені асырай алмаймын. Куда хочешь туда иди деп айтты дейді. Қайтып осы Алматыға келдім, үйіме барсам, әйелім дейді, қарттар үйіне құжат дайындап қойыпты маған дейді. Все, твои документы иди деп мені қарттар үйіне өткізіп жіберді. Көп құжат керек жоқ екен, қарттар үйіне 2-ақ жаңа құжат керек екен, сонымен қарттар үйіне мені өткізіп жіберді. Мен сол жерде тұрам, балам, мен кінәлі емеспін ғой, мен тек балама тәрбие берейінші деді. Ну, я опоздал деп жылайды ғой. Мен кешігіп қаппын балаға тәрбие беруге, мен қатты өбектеп едім дейді, қатты балам үшін дедім дейді. Бірақ кішкене қартайғанда бір қаттылық танытып едім, бірақ тым кеш болды дейді. Мен сол үшін өкінемін дейді, балама тәрбиені мен ерте бере алмадым дейді. Үйге келдік, шай іштік, атаммен енді бәрін басуға тырыстық, бірақ сол оқиғадан кейін жүрекке тыныштық жоқ қой. Қанша отбасы осылай жүрміз, өзімізде баламызды қатты өбектейміз ғой. Бала өзіміздің жүрегіміздің жартысы, жанымыз ашиды, жақсы көреміз. Бірақ тым жанашырлық ол баланы өте бос қылады, өмірге бейімсіз қылады екен. Жауапкершіліктен баланы алып тастау, қазақта бекер айтпайды ғой, жігіт жаспен емес жауапкершілікпен өседі деп. Балаға жауапкершілік артпау, тым өбектеу баланы босатып жібереді екен. Осы нәрсені түсініп кейін бірден сценарий жазуға кірісіп кеттік. Қайтар бір отбасына бір тәлім тәрбие болсыншы деп көбелектің көмегі деген қойылым қойған болатынбыз. Көргенде шығарсыздар, Өнерхандардың көбелектің көмегі деген бірге оқыған 2 группаластың оқиғасы. Баласы әкесіне атылып шығып, сол жерде баласы мен әкесінің арасында кикілжің болады. Баласы әкесіне пышақ алып жүгіретін оқиға, енді ауыр оқиға, анасы ортасына түседі. Сол кезде профессор досы келіп қалады, көбелекпен, биологиямен айналысатын. Сол көбелектің кішкентай жұмыртқасын жарып шығайын деп жатқан көбелектің жұмыртқасын шыдамай досы қуыршағының жұмыртқасын аршып көбелекті ұшырып жіберем деген кезде көбелек ұша алмай өліп қалады. Сонда досы түсіндіреді, көбелектің жұмыртқасын
оны қиналып жатқан жоқ. Ол сол жұмыртқаны ашу арқылы, қанатымен итеру арқылы қанатын қатайтып жатқаны, шыққаннан кейін қанатын қағып ұша алмай анда бір қонып қайттан бір қонып жүргені, бұл оны өмірге бейімделіп жатқаны. Ал енді соны шыдамай біз көмектесіп жібереміз дегенде, керісінше оның өміріне балта шабамыз, өмірге бейімсіз болып қалады деген бір үлкен қойылымымыз бар. Осы арқылы әйтеуір өнерді көріп өмірін түзетсінші бір адам деген оймен осындай ғибратты қойылым қойған болатынбыз. Әрбір адам өмірі жақсы жаққа өзгерсе екен, әрбір отбасы құндылықтарды сақтаса екен, әке мен бала, ана мен баланың арасындағы мейірім ешқашан кетпесе екен, бір-бірімізді құрметтейік. Әрбір өмірімізден, әрбір сәттен ғибрат алайық.